Обыста отбасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылық дерегі күрт артты. Тәртіп сақшыларының пайымдауынша, бұған карантин режимінің енгізілуі әсер етуі мүмкін. Бір жарым ай ішінде 400-ге жуық әйел өз отбасында жәбір көріп, полиция қызметкерлерінен араша сұраған. Төтенше жағдай режимі енгізілгелі бері облыста тұрмыстық зорлық-зомбылық күрт артқан. Карантин басталғалы бері 400-ге жуық әйел отбасылық кикілжіңмен дау жанжалға тап болып, тәртіп сақшылардан көмек сұраған. Барлығы 3 қылмыстық және 366 әкімшілік іс қаралған. Үй ішінде моральдық және физикалық қорлыққа ұшырап хабарласатын әйелдердің дені Орал қаласының тұрғындары. Алайда аудандарда да жағдай мәз емес. Әсіресе Бөрлі, Жаңақала және Бөкейордас аудандарында тұрмыстық зорлық-зомбылық көбеймесе азаймай тұр. Отбасының шырқын бұзып, әйелі мен балаларына зәбір көрсеткен 135 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Төтенше жағдай кезде бізде бүкіл әкімшілік іс болсын, қылмыс болса, ауыр жағдай болсын алады. Сол себептен біздің әкімшілік соттар қазіргі уақытта шешім шығарған кезде соны ескеріп алып, қатаң шара қолданады.